Assalamu alaikum. Bugün mынандай лампочка жанбай калган. Осылай мына лампочка жанбай калган. Осылай тустун тур. Соны калай жөндөгөнүн көрсөтмөкчүмүн. Жөнделгенден кийин мен үйдө бир 5-6 ан жөндөгөм. Одан бери әлі бұзылған жоқ ол лампочкалар. Яғни мына өшіп тұрған кезде, мына стокқа жалғанып тұр қазір патронға. Өшіп тұрған кезінде мына сарылар қарап шықсаңыз, көзбен бетеп жақсылап қарап шықсаңыз, қарайып тұрады. Қара ортасында точка болады, тағы бір нәрсе болады сондай. Сол мына жерде сондай болған. Бұны мен бүйтіп ана түртіп жіберсең алынып кетеді. Өзі сәл түртсең алынып кетеді. Бисмилlah. Күніге істемегеннен кейін, бұны жұмыспен айналыспағаннан кейін өзім рабочий столымда кабинетім жоқ. Қолдан құрастырып, сөйтіп өзім істей беремін. Міне қазір қарасаңыздар. Міне әрең жанып тұр. Соған мынандай сымды изолентамен орап, сымды кәдімгі мына сым негізінде. Мына сым үшін өткірліп, сәл майыстырып, изолентамен орап қойдым, чтобы изоляция болсын деп. Енді бұны мен былай мына. Мына жерде замыкать етеміз, көрдіңіздер ме? Жанып тұрған. Осылай іздеп табамыз. Мына екі шетіне бүйтіп тигізетін болсаң, мынандай мына екі шетіне бүйтіп тигізетін болсаң, сол кезде замыкание болады, қай жеріне тоқ өтпей жатыр, сол белгілі болады. Мінекей. Осы екеуін кеткен қазір. Осы екеуін қазір туырлаймыз. Осы екеуін паят етеміз. Мынаны ажыратып қойып. Тоқтан шығарамыз. Тоқтан ажыраттым. Енді мынаны паят етемін. Оны өзіне болады екен. Өзіне қойсақ болған екен. Жоқ, дұрыс тұрмай жатыр. Осылай қойып қазір тоғырлаймыз, паят етеміз. Ол үшін олова несі бір аты есіне шығып тұр. Bismillah. Болды деп ойлаймын. Иншалла. Болды. Көреміз. Патрон. Қолымда патронға бұраймыз. Вуаля. Мынаны қайтып орнына клейлеп қоя саламыз. Болды. Бисмилlah. Мынаны орнына қайтып клейлей саламыз. Тұрмайды екен, клейлеп қоямыз. Осылай. Міне. Болды. Енді істеп тұрады лампочка. Құда қаласа. Осылай мусорға тастамай, артық шығын жасамай лампочканы жөндеуге болады. Тағы да кететін болса, тағы да сөйтіп жөндеуге болады. Бұл жерде мына көп элемент бар, светодиодтар нелер. Солар күйсе, соны жөндейміз. Осылай. Вечный лампочка деп айтсақ болады. Ұнаған болса, видеоны подписаться етіп, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар.
қай жерінде бұдан да жақсы істейтін амалдарыңыз болса комментарийға жазып кетіңіздер.